Алматы әуежайында сынап тасымалдауға әрекеттенген ер адамға қатысты қылмыстық кодекстің 286 бабының бірінші тармағы, яғни қолданыстан шыққан немесе қолданысы шектелген затты контрабандалау айыбы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Күдіктінің кінәсі дәлелденсе, ол 5000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл арқалауы немесе 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қазіргі уақытта 3 қазан күні Алматы-Тбилиси бағытындағы ұшақ арқылы қауіпті химиялық затты алып өтуге талпынған күдікті уақытша ұстау абақтысына қамауға алынды. Белгілі болғанда 2 келіге жуық сынапты салып жолға шыққан азамат Қызылорда облысының 1988 жылғы тумасы екен. Тергеушілердің сөзінше күдікті сынапты не себепті тасымалдамақ болғанын айтудан бас тартып жатқан көрінеді. Ол нақты бір жауап бермей, әртүрлі нұсқамен сөйлеуде. Бұл бірінші оқиға азаматтардың осындай өзімен бірге сынап олы затын тасымалдауы. Бұрын соңды бұндай оқиға болмаған Алматы әуежайында. Валюта, ақш валютасы, көптеген елдердің валюталары, және де тыйым салынған өсімдіктер, жануарлар әлемін соларды көбінесе тасымалдауға тырысады. Электрлік қарулар, суық қаруларды жиі-жиі тасымалдауға тырысады, бірақ алдыңғы тұрған қауіпсіз қызметтің арқасында оның бәрі тоқтатылады. Еске сала кетейік, дүйсенбі күні таңертең Алматы әуежайында сынап толы құтыны Тбилисиге аттанатын ұшақ бортына алып өтуге әрекеттенген жолаушы қолға түскен болатын. Тыйым салынған сұйықтықты бақылау бекеті қызметшілері анықтаған бойда Грузияға жиналған жолаушы қауіпті элементті қоқыс жәшігіне төге салған. Соның кесірінен төтенше жағдай жарияланып, ішкі және халықаралық рейстер терминалдарындағы жолаушылар мен қызметкерлер дереу эвакуацияланды. Оқиға салдарынан 6 рейс уақытынан кеш ұшты.